назар аударыңыздар шымкент қаласында 2020 жылға 4 ші сәуір сағат 21.00-ден нөлден төтенше жағдай аяқталғанға дейін карантин енгізіледі қалаға арнайы қызметтер көліктерінен өзге жеке азаматтардың көліктермен және жаяу кіріп шығуына тыйым салынады қала аумағы ғимараттар көшілер, аялдамалар алаңдар залалсыздандырылады саябақтар скверлер ойын алаңдары және өзге де демалыс азаматтардың жүруіне тыйым салынады қоғамдық көліктер сағат 7.00 мен 19.00 аралығында қатынайды жеке көліктердің қозғалысына тыйым салынады бірақ аса қажетті заттар мен дәрі дәрмектерді жақын маңдағы дүкендер мен дәріханалардан алуға және шұғыл жағдайда медициналық мекемелерге баруға болады ғимараттар санитарлық нормаларға сәйкес санитайзер орнату азаматтардың температурасын өлшеу залалсыздандырылып маскалық режимде жұмыс істейді елу бес жастан асқан адамдарға аса қажет болмаса көшеге шықпау ұсынылады тұрғындар тек азық түлік дәріхана медициналық көмек банк және пошта қызметтерін алу үшін сыртқа шыға алады қоғамдық тамақтану орындары мейрамхана дәмхана асхана және тағы да басқа сағат он нөл нөлден жиырма екі нөлге дейін тағамдарды жеткізу режиміне көшеді азық түлік базарлары сағат он нөл нөлден он дейін шағын аудандар мен тұрғын алаптардағы азық түлік дүкендері он нөл нөлден жиырма бір нөл нөлге дейін жұмыс істейді жұмыс істейтін өндіріс орындары мен мекеме қызметкерлерінің арнайы рұқсат қағазы болуы тиіс қаланың тыныс тіршілігін қамтамасыз ететін мекемелер қызметкерлерінен өзге азаматтардың бір жерге шоғырлануына шектеу қойылады карантин режимін бұзғандар жауапкершілікке тартылады бұл шаралардың барлығы халықтың денсаулығы мен өмірін сақтауға бағытталған